Атыраулық жастарға арналған мобилографиядан шеберлік сабақтар өтті. Бұл сабақ теориялық және практика жүзінде іске асты. Белгілі видеомейкер Қазақстандағы мобилография курстарын қалыптастырушы Қыран Талапбек Атырауға арнайы келіп, қарапайым смартфон арқылы видео түсірудің қыр-сырын үйретті. Атырау жастары фестивалінің аясында өткізілген бұл іс-шара қолдарынан смартфон ұстаған әр жасқа таптырмаса анық, өйткені шеберлік сағаттың коуч-тренері белгілі видеомейкер Қыран Талапбек. Бұл байқау екі кезеңнен тұрады. Әуелі қатысушылар шеберлік сағаттан білімдерін жетілдіреді. Кейін практика жүзінде Атырау тыныс атты қаланың көрікті жерлеріне бейнешолу жасайды. Қазіргі таңда бұл шеберлік сағатқа 250-ден астам қатысушы өтінім берді. Қазір басталмақшы бұйырса, енді екінші кезең Қыран Талапбектің бағалауымен бізде байқау жарияланған болатын. Атырау тынысы туралы, Атырау тіршілігі туралы, Атырау халқы туралы видео түсіріп, байқауға қатысып жатыр қатысушылар. Қатысушылардың саны 100 шақты қазіргі таңға дейін. Бұйырса, бүгін Қыран Талапбек өзінің сарапынан өткізіп, өзінің тексерісінен өткізіп, кешке гала концертте байқаудың жеңімпаздарын бағалы сыйлықпен марапаттайтын болады. Қазіргі таңда елімізде 1,5 миллионнан астам орта және кіші бизнес субъектісі бар, ал мобилі ғырыптардың саны 50 мыңнан асып жығылады. Кәсібиелерінің саудасын әлеуметтік желілерде онлайн дүкендер арқылы сатуға осы мобилография саласының көмек зор. Мобилографияның пайдасы бұл бір маркетингтің бір бөлімі сияқты. Мысалға, мобилография дегенімізде ол қазіргі біздің сізбен күнделікті көретін видео түсіру саласы, тек қана соның жеңілдетілген түрі деп айтсақ болады. Телефон арқылы, иә? Телефон арқылы. Бұл орта және кіші бизнеспен осы әлеуметтік желіні жүргізетін қандай да бір бизнеспен бизнесмендерге өте үлкен пайдасы бар. Кез келген мемлекеттің негізгі ресурсы ол жастар ғой. Ал жастардың осындай заманауи қызығушылығын қолдаған барлық ұйымдастырушыларға үлкен алғысымды айтамын, және біздің көрермендерге ең бастысы осы кездесуден бір әр кім өзіне бір пайдалы нәрсе алып кетсе, біздің миссиямыз орындалды деген сөз. Шеберлік сағат аясында қатысушылар арасынан үздік шыққандар облыс орталығында өткен гала концертте арнайы бағалы сыйлықтармен марапатталады. Марапаттарда облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы Гүлнұр Сүйуова және мобилограф Қыран Талапбек табыс етті. Нұржол Жақсылық, Тілекқабыл Ғұмар, жаңалық қызметі.